Теңіз кен орнында құбыр жарылып қайтыс болған 50 жастағы азаматты бүгін туыстары жерледі. Қазір оқиғаға қатысты тергеп-тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы Қазақстанда жыл басынан бері қауіпті өндірістік нысандарда 14 авария тіркелген. Оқиға салдарынан 9 адам зардап шегіп, 6 қызметкер қайтыс болыпты. Жұмыста жүріп, мерт болатындар саны неге азаймай тұр? Ескі техниканы ауыстырмаған өнеркәсіп иелеріне заң қатаңдатыла ма? Өмір Серікбекұлы тарқатсын. Теңіз кен орнында қайтыс болған кісі 50 жастағы Атырау қаласының тұрғыны. Бүгін оны жақындары жер қойнауына тапсырды. 24 тамыз күні құбырға сынақтар жүргізіліп жатқан кезде бір құбыр жүктемеге төтеп бере алмай жұмысшыға соғылған. Қызметкер оқиға орнында көз жұмыпты. Қазір кеніш аумағында барлық жұмыстар тоқтатылып, компания қызметкерлері вахталық қалашыққа жіберілген. Тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мы тесно сотрудничаем со всеми государственными органами. Қазір біздің компания марқұмның туыстарымен байланыста. Біздің қызметкерлер де полицияға түсініктеме берді. Әрі қарай тергеу құпиялығына байланыста ақпарат таратылмайды. Қайтыс болған қызметкеріміздің отбасына барлық көмек көрсетіледі. Жалпы төтенше жағдайлар министрлігінің ақпарына сай, жүк көтергіш механизмдерін пайдаланатын объектілерде қауіптілік деңгейі 56%-ға, ал мұнай-газ саласында 19%-ға өскен екен. Жыл басынан бері қауіпті өндірістік нысандарда 127 оқиға тіркеліпті. Осыған байланысты 7 айдың ішінде 16 мың ғимарат тексеріліп, 20 мыңнан астам заң бұзушылық анықталған. Нәтижесінде 130 миллион теңгеден асатын айыппұл салынды. Адамдардың өмірі мен денсаулығына зиян келтіру қаупін тудыратын өнеркәсіптік қауіпсіздік талаптарын өрескел бұзғаны үшін 582 объект тоқтатылды. Ескірген моральдық және физикалық тозған жабдықты пайдаланудан біртіндеп шығару бөлігінде орын алған проблемаларды шешу мақсатында қауіпті өндірістік объектіні техникалық қайта жарақаттандырудың жиынтық жоспарына сәйкес технологиялық жабдықты ауыстыру жүргізіледі. Төтеншіліктер Қазақстан бойынша тозығы жеткен 3267 технологиялық жабдықты ауыстырмақшы. Әсіресе Павлодар, Қарағанды және Шығыс Қазақстанда құрылғылар тым ескі екен. Жауаптылардың сөзінше өнеркәсіп иелері жыл сайын ауыстыруға тиісті техниканың тізімін өткізіп отыруы керек. Алайда компания басшылары тізім бергенмен жабдықтар ауыспайды. Осының кесірінен қызметтегі оқыс оқиғалар тіркеледі дейді министрлік өкілі. Заңға өзгеріс жасап отыр. Енді сол план техника перевооружениені орындамаған жағдайда келесі жыл проверкеге барған кезде сол мекеменің кәсіпорнының басшылары жауапкершілікке салынады. Қазір қауіпті өндірістік нысандардағы техникаларды жаңартуға бағытталған жол картасы әзірленген екен. Әуелде айтылған заңда осы бағдарлама бойынша дайындалыпты. Айта кетейін, төтенше жағдай министрлігінің ақпарына сай, былтырғы жылдың қорытындысы бойынша қауіптілік деңгейі магистральдық құбырларды пайдаланатын объектілерде 56%-ға, газ шаруашылығында 52, атом энергиясын пайдалану нысандарында 17%-ға, көмір саласында 12, мұнай химия, мұнай өңдеу саласында 3%-ға төмендеген екен. Өмір Серікбекұлы, Нұрлан Өтегенов, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.